сіздер құрметті көрермен, қайырлы таң. Алдымен таң ала күйінен бастап, біздің көрерменге тамаша көңіл күй сыйлаған Таң Шолпан ұжымына алғысымызды айтамыз. Армысыз ардақты ағайын, ассалаумағалейкум. Амансыздар ма, құрметті ұлттық арна көрермені? Иә, шынымен бүгін күні бойы ұлттық арнаның сізге тартуы көп, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Бүгін көктемнің алғашқы күні, табиғат ана бусанып, күллі тіршілік қайта түлеп, жаңаратын Наурыз айы да келіп жетті. Иә, қар көбесі сөгіліп, алтын көрек жел есетін, көк шығып, көңіл тоғаятын мезгіл Наурыз айы мерекеге толы. Иә, дұрыс айтасың, бүгін 1-ші Наурыз алғыс айту күні. Одан кейін 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мерекесі, одан кейін батыс өңірлерде амал көрісу күні атап өтіледі. Кейін 22-ші Наурыз, әз Наурызды қарсы аламыз, жаңа жылда атап өтеміз. Иә, Нартай, бірақ бүгінгі күннің де маңызы ерекше. Осыдан 8 жыл бұрын күнтізбеде жаңа мереке пайда болды. Сол күннен бастап Қазақстан халқы Наурыз айының алғашқы күнін алғыс айту күні деп атап өтеді. Жалпы біз кімге алғыс айтамыз? Жанымызда жүрген адамның жақсы ісін қалай бағамдап жүрміз өзі? Қазақстан телеарнасында осы сауалдарға жауап берілетін болады. Сол себепті арна алғыс телемарафонын ұйымдастырып отырағайын. Құрметті көрермен, сіздер экраннан байқап отырған шығарсыздар. Күллі ұжым, жүргізушілер, аймақтағы тілшілер қосыны бірлесе отырып, осынау айтулы мерекеге ат салысып, күні бойы тікелей эфирде сіздерге қызмет көрсетеді. Қайырлы күн әріптестер, көңіл күй қалай? Рахмет әріптестер, армысыздар, көктем мерекесі құтты болсын. Алғыс айту күнінде жағымды жаңалық жеткізіп, жақсылықтың жаршысы болмақ ниеттеміз. Ұлттық арна қосулы болсын. Рахмет. Рахмет, ал енді. Амансыздар ма, қымбатты көрермендер? Саулыққа жол іздейтін сіздің жеке дәрігеріңіз, теледәрігердің де айтар алғысы көп. Бір-бірімізге деген жақсы тілектеріміз таусылмасын. Рахмет, Гүлжазира. Енді Алматы. Қайырлы таң, ағайын. Алматылықтардың ыстығы қыласын жеткізуге біз де дайынбыз. Бүгін күні бойы тікелей эфирге Алматыдан бірнеше рет қосыламыз. Осы бүгінгі ерекше мерекені пайдаланып, бір-бірімізге алғыс білдіруді ұмытпайық. Рахмет, Берік, тізгін Ақтауда. Ақтауда. Есенсіздер ме? Маңғыстаудың жомарт жандары, олар жасаған игі істер туралы алдағы уақытта айтамын. Алыстамаңыздар. Рахмет, енді сөз кезек Қарағандыға. Армағайын, Алтай қыс болатын арқада бүгін күн ерекше шуағын төгіп тұр. Мен бүгін Қазақ еліне деген құрметті зор Владимир Зигерттің отбасына қонаққа барамын. Кейіпкер туралы кейінірек толық танып білесіздер. Рахмет, Өскемен. Келесі тізгін Өскеменде Еркертістің жағасындағы қалада. Еліміздің шығысынан сәлем жолдаймын. Болашаққа жол сілтеген тәрбиешілеріне деген балалардың алғысын жеткізіп, ұстаз бен шәкірттің кездесуіне куә болмақпын. Ал енді сөз кезегін Қызылордаға береміз. Армысыздар, әріптестер, алғыс айту күні баршамыз үшін құтты болсын. Бізде бүгінгі мерекелік көңіл күй өте жақсы. Көп рахмет, Қызылордадан жалынды сәлем. Енді біз сөз кезегін Мақсатқа берсек. Мақсат толықтай қазір Елорда. Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Енді сіздердің алдарыңызда күн сайын ашық алаң бағдарламасын жүргізетін едік. Бүгін енді бұйырса көлік жүргіземіз. Бір жағынан көрермендермен жүзбе-жүз көрісіп, әңгімелессек, сұхбаттассақ деген ой ғой. Алғыс күніне орай елдің алғысын алу үшін қаладан аралап қазір тегін такси жүргізуші боламын. Көрейік енді эксперимент қалай жүзеге асатынын. Рахмет, әріптестер. Мақсатқа енді сәттілік тілейміз. Біз эфиріміз жалғастырамыз. Иә, құрметті көрермен, өздеріңіз естіп білдіңіздер, көрдіңіздер. Біз еліміздің түкпір-түкпірінен хабар таратып, қал-қадірінше жақсылық жасап, мейірім көрсетіп жүрген жандарға, алғысқа бөленген жандарға, олардың алғыстарын телемарафон арқылы сіздерге жеткізетін боламыз. Құрметті көрермен, ұлттық арна эфир арқылы сіздің де алғыс айтуға мүмкіндігіңіз бар. Ол үшін экранда көрсетілген байланыс нөміріне хат жазыңыз. Біз міндетті түрде оқимыз. Алғыс иесіне жеткіземіз. Енді дәл осы телемарафонның шымылдығын біз кімге алғыс айтасыз деген сұрақтан бастайық. Ал жауап беретін біздің балалар, бөбектер. Назар салайық.
Екінші дүниежүзілік соғыстан бері неше түрлі халықтар бізге келген екен. Сол кезде қазақтар қонақжайлық танытып, оларға өзінің үйінен бөлмесін берген екен, тамағын бөліп берген. Алғыс айту күні ол деген 2016 жылдан басталды. Біздің елде көп ұлттар бар өзі. Қырғыз, өзбек, қазақ, орыс. Ал соларға біздің қазақ мейірімшілік танытқан. Қазақта мынандай нақыл сөз бар. Қарғыс алма, алғыс ал. Алғыс айту деген ол мейірімділік. Адамға рахмет айтса, адам қуанады, оның көңілі өзгереді. Сенмен жақсы дос болады. Бұл мереке адамдардың қарым-қатынасын жақсарту үшін керекті болады. Себебі адамдар бір-біріне алғыс айтып, бір-біріне жақсы сөз айтқанда, олардың жүректерінде өте жылы болады. Адамдар өздерін өте жақсы сезінеді. Адамдар бір-біріңізге рахмет айтыңыздар, мейірімді болыңыздар. Алғыс айту күні құтты болсын. Я, құрметті көрермен, мінекей біз балғындарымыздың алғысын тыңдадық, жүрек жарды рахметін естідік. Ендеше ұлттық арна өз көрерменіне ұсынған теле тартуды жалғастырамыз. Альбина, қазір біздің студиямызға ерекше қонақтар келіп тұр. Олардың жасаған жақсылығын естісең жүрегін елжіреп сала береді. Расымен, өз баласындай бауырына басып, бақытқа кенеліп отырған отбасы көп, сондай мейірбан ата-аналар біздің студиямызда. Қош келдіңіздер. Қарсы алайық. Мереке құтты болсын. Жамбыл облысынан Алтынай мен Бақытжан біздің студияға келді. Қош келдіңіздер. Төрлетіңіздер. Мереке құтты болсын. Отырыңыздар. Жайласыңыздар, келіңіздер. Бәрекелді Алтынай отағасын жіберіп, біздің қазақтың тіліне, еліне сай инабаттылығын көрсетіп жатыр. Жамбылдан келдік қой. Енді алдымен жол қалай? Жеңіл болды ма? Жол жақсы, жеңіл болды. Жамбылда ауа райы қалай? Енді оңтүстік қой, жылы шығар. Көктем шығар, иә, қазір, иә. Көктем осындай жол күремізді барлық немізді демеші болып, сіздер жолымызды болдырып жатқандарыңызға үлкен рахмет. Жақсы жеттік. Сіздердің жасаған жақсылықтарыңыздың жанында біздің демеушілік деген тәйіріне жарай, мынаны айтайықшы. Алтынай, сіз 25 жасыңызда 5 бүлдіршінді ата-ана қамқорлығынсыз қалған бауырыңызға бастыңыз, асырап алдыңыз. Жалпы осы бір барлық адамзат баласына үлгі болатын қадамды жасауыңызға не түрткі болды? Мейірімділік, жүректегі махаббат пен батылдық. Сол балалардың енді көздерінен тек қана қуаныштан ғана жыласын деп, сондай ешбір жасы төгілмесін деп, ыстық жасы. Сондай шешім қабылдадым. Біздің болашағымыз бен алға қойған мақсатымыз балалардың өмірінен артық емес. Алтынай, сіз ол балаларды қайдан көрдіңіз? Қалай естідіңіз ол балаларды? Мен осы салада жұмыс істеймін, осы жетім балалардың құқықтарын қорғау саласында білім бөлімінде бас маман қызметін атқарам. Осы салада істеп жүріп, сол балаларды жолықтырдым. Өзім сол балалар үйіне орналастырып жатқанымда, сол балалармен бірге қоса жыладым. Өте ауыр болды. 3 пен 5 жас аралығындағы 5 бала. Сол кезде шешім қабылдадыңыз? Сол кезде шешім қабылдап, ата-анаммен ақылдасым келіп, рұқсат сұрадым. Осындай балалардың өмірін онында қалдырып кетпекші ол жерде деп. Ал енді ата-анадан рұқсат алдым деп жатсыз ғой айналада. Бақытжан мырза, сіз қалай бұл шешімді қабылдадыңыз деп сұрайықшы енді жұбайыңызға айтқанда. Мен жақсы қабылдадым. Осыдан 2019 жылы танысып, бір-бірімізге түсініп, жаңа айттық. Содан 2020 жылы үйленетінде шешім қабылдадық. Бір-бірімізді түсінетін адам болғандықтан екеуміз шешім қабылдадық. Сөйтіп балалардың мен көкесі болдым қазір. Көкесі мен. Көкесі, әкесі дейміз ғой. Үлкені қаншада, кішісі қаншада? Үлкені 18-де. Кішісі 10-да. Біз білсек, үлкендеріңіз қазір Қарағандыда. Иә, Қарағанды қаласындағы академик Букетов атындағы университетте білім алуда, журналистика мамандығы бойынша. Алтынай, Бақытжан, сіздердің ерекше оқиғаларыңызды
қазіргі бейне құттықтаудан кейін жалғастырамыз. Шынмен де сіздердің жастаған істеріңіз ерлікпен пара-пар. Ал құрметті көрермен, қазір біз сөз кезекті бейне құттықтауға береміз. Бірінші наурыз алғыс айту күніне орай Қазақстандағы көп балалы аналарға еліміздің санын көбейтіп, өнегелі ұрпақ тәрбиелеп отырғандарыңызға алғысымыз шексіз. Ем бірінші жаратқан емізге мың алғыс. Әкем мен анамды дүниеге алып келген, аталар мен әжелеріме мың алғыс. Мені дүниеге алып келген, әкем мен анама мың алғыс. Мені үнемі қолдап жүретін бауырларыма мың алғыс. Және маған білім беретін барлық ұстаздарға мың алғыс. Менің немерелерім Масғұтова Айгерім мен Масғұтов Қуаныштың сынып жетекшісі Әзиға атқанымға ерен еңбектеріңіз үшін мың алғыс айта отырып, отбасыларыңызға денсаулық, бақ, береке тілеймін. Аяулы ата-аналарымызға, құрбы құрдастарымызға, білім нәрімен сусын атқан ұстаздарымызға Біз балалар енеміз. Бізді 2013 жылы Қоңыр Биік ауылындағы Денисляновтар отбасы асырап алды. Мен осында тұрватырмын, ағам әскерде. Менің атым Артем. Бұл менің қарындасым Полина. Екеумізді 2018 жылы Жаннапа мен Саят аға асырап алды. Содан бері біз мына үйде тұрып жатырмыз. Жаннапа мен Саят ағадан жақсылықты және жамандықты ажыратуға олар бізге үйреткен. Біздің Жаннапайға мен Саятаға алғысымыз шексіз. Мен Жаннапайдан өте көп нәрсе біліп, бәрін үйреніп алдым. Менің де алғысым шексіз. Я, байқасаңыздар, бейне құттықтаудағы мынау соңғы үш балапан да асыранды балалар екен. Дәл сіздердің оқиғаларыңызға ұқсас. Енді Бақытжан Алтынай, өздеріңіздің отбасы жайларыңыз қысқаша тағы айтып кетсеңіз, қазір балалар оқи ма, не істейді, кім қайда? Айтыңыз. Балалар оқиды. Шоқан Уәлиханов атындағы мектеп өзіміздің қасымызда, жанымызда. Сонда оқиды. Үйде балалар. Жақсы. Қазір ең кішісі нешеде? Ау? Ең кішісі нешеде? Онда, онда. Ең кішісі онда. Ең кішісі онда. Одан бөлек біздің ортақ кішкентай сәбиіміз бар. Айханым есімді. Ол әлі өмірмен енді танысуда. Онайда. Онайда ма? Жаңа бейне жазбада енді көрдік қой біз. Сіздердей жүрегі кең, жаны жомар, жанашыр жандардың көп болғаны біздің елде біз өте қатты қуанамыз. Енді жаңа айттық қой, балалардың жасын қайда оқиды деп текке сұрап жатқан жоқпыз. Сіздердің үлкендеріңіз Дилназ біздің Қарағандыда журналистика факультетінде оқиды екен. Болашақ әріптесіміз, иә, болашақ әріптесіміз. Ендеше Дилназ қазір тікелей эфирде Skype арқылы бізбен байланыста. Сіздерге тарту. Дилназ, қайырлы күн. Қалың қалай? Сәлем, сіздер ме? Сәлем, Дилназ, мереке құтты болсын. Ата-анаңды көріп тұрсың ба? Сәлем, сіздер ме? Көп-көп рахмет. Сіздер де мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жағдайың қалай? Жақсы ма? Дилназ, оқу қалай болып жатыр? Жақсы, рахмет. Барлығы өте жақсы. Өздеріңіздің жағдайларыңыз қалай? Дилназ, енді біздің жағдай жақсы, енді телемарафонды бастадық, сәл-пәл қобалжуды жеңіп, кішкене тізгінді жіберіңкіреп отырмыз. Мына нәрсені сұрайыншы, сен журналистика факультетінде білім алып жатсың. Жалпы мамандық таңдауда кім көмектестірген сауал болады ғой. Әкеңіз бен анаңыз ба журналист болды деген, жоқ өзіңіздің жан қалауыңыз ба? Иә, әрине, ең алдымен мен бала кезден арманым журналистика факультетіне оқуға түсу, және де анашымның көп еңбегі тиді бұл жерге. Осы арманыма қол жеткізуімнің бастан бір себебі ол әрине анашым. Дилназ, енді қазір мінекей тікелей эфирде ұлттық арнаның төрінде тамаша мүмкіндік бар. Ата-анаңызға және тағы қандай жақсы адамдарға алғыс айтасыз? Ең алдымен барша халқымызды көктемнің бірінші күні алғыс айту күнімен құттықтаймын. Және де анашымды, отбасымды, бауырларымды, барлықтарына мың алғыс айтамын. Осы күнге дейін жетілдіріп, бізді аман есен өсіргендеріңізге ешкімнен кем қылмай, бізді өсіргендеріңізге көп рахмет. Мақтанамын бар әлемге анам бар деп.
қорғаушым, қолдаушым аман бол тек. Біздің үйдің тірегі берекесі, анашым, басым ем, бәрі үшін көп рахмет. Тамаша тілек, Дилназ. Ой, мамасының көз жасы шығып кетеді. Дилназ, енді сіздер қанша болды көріспегелі? Сағынып қалған шығарсыздар, менде көзім жас ауырып кетті Дилназдың айтқан тілегінен кейін. Иә, әрине, біздің көріспегенімізге жайдай болып қалды, қателеспесем. Бірақ қалай дегенмен де, біз скайппен осылай араластырамыз, көп хабарласам. Әр бос уақытым сайын мамаға бірінші рет хабарласып отырсамын. Бақытжан, алдына енді көрдіңіздер. Бұнау айтамыз ғой, қазақтың жері кең, ұшқан құстың қанаты талады, жүгірген аңның аяғы талады дейміз. Бүгін бірақ дәм айда біздің студияға келдіңіздер. Елордадан Қарағанды алыс емес, эфирден соң Дилназға барып қайтсақ та болады, иә? Болады, болады. Дұрыс қой. Осында шақырамыз, осында. Ендеше осында шақырсаңыздар, біз студияларға келіп көрсетіп, болашақ әріптесімізге тамаша біз экскурсия да жасап береміз. Рахмет, үлкен мүмкіндік сыйладыңыздар. Аха, сіздерге рахмет, Дилназ. Ата-ана сенімін ақтап, біздің болашақ журналист ретінде біздің әріптесіміз болуыңа тілектеспіз. Аман есен жүр, оқуыңызда сәттілік тілейміз. Көп рахмет сіздерге де. Я, ұстаз сөзін жадына тоқып, бар ықыласымен үйреніп жатқан оқушыларға да мың алғыс. Жалпы, білімді мықты азамат болыңыздар дейміз осы Дилназ секілді білім алып жатқан жандарға, өйткені білім дұрпақ біздің еліміздің болашағы. Ал енді Алматыдағы Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарынды балаларға арналған қазақ тілі мен әдебиетін тереңдете оқытатын мектеп интернатының түлектерімен таныс болыңыздар. Бүгінгі Абай атындағы дарынды балаларға арналған мектеп интернат біздер оқыған уақыттарда, яғни 80-ші жылдардың аяғында, 90-ші жылдардың басында қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын екінші республикалық мектеп интернат болатын. Біздер сол мектепте оқыдық, жай оқығамыз жоқ. Ұстаздық әлеміндегі ғұламалардан білім алдық десек болады. Бірінші күні емтихан тапсырған күннен бастап, сол мектептің қабырғасындағы әрбір күнім менің сынақ сияқты болды. Ауылда еркін өскен баламын, ол жерге келгенде кәдімгі сапқа тұрған солдаттай болдым. Біздің орынша деген апайымыздан үш алудың өзі үлкен жетістік еді. Төрт алған адам енді бас айналып жатады, ал үштіктің өзін алу үшін біз үлкен еңбек сіңіретінбіз. Бұл интернаттың ерекшелігі сол, жан жақтан келген, ауылдан келген балалар, қыздар, ауыз біршілік деген түсіністік, өзегі жанашырлық, мейірімділік деген өте жоғары болатын. Барлығымыз бір нанды бөлісіп жейтін нағыз мектеп ордасы осы, екінші мектеп. Ұстаздар да керемет. Ұстаздарымыздың арқасында көптеген қыздар жігіттеріміз жоғары белестерге жетіп жатыр. Таңғалатыным, сол мектеп интернатының ұстаздарының өзі, Абай атындағы ұлттық университеттің профессорлары, ғылым кандидаттары, аты аңызға айналған тұлғалар болды. Ол мектептің алғашқы түлектері болып, Әділ Ахметов сияқты генералдар бітірген, қазір біздің сенат төрағасы отырған Мәулен Әшімбаев сияқты тұлғалар. Барлық жерде бізді лидер болыңдар деп үйрететін. Өнерде де, өмірде де, шығарма жазған кезде де, өз басыңнан өткендей қып отырып шығар деп. Бұл мектептің басқа мектептерден ерекшелігі, бұл жерде мұғалім балаға идея айтса болды. Алдыңызда 20 бала отырса, 20 түрлі сізге тағы басқа идеяны қосып айтады тағыны гүлден өтседі. Ойыңыз одан сайын керемес шарықтайды. Бұлай қарасаңыз, болашақта Қазақстанның өркендеп өсуіне атсалысатын керемет бір қазандық сияқты көрінеді маған. Әрбір ұстазыма, әрбір тәрбиешіме шын жүректен алғысымды айтамын, мектебіме алғысымды айтамын. Иә, құрметті көрермен, бүгін біз алғыс телемарафонын өткізіп жатырмыз. Оның себебі елдің, халықтың, ағайынның бір-біріне деген алғысын жеткізу. Ендеше, құрметті Бақытжан, құрметті Алтынай, жаңа сюжеттің барысында да сіздерге айтып жатырмыз. Сіздердің жасаған әрекеттеріңізді, осылай бөбектерді бауырларыңызға басқан әрекеттеріңізге біз шын сүйсінеміз, және барша отандастарымыздың атынан алғыс айтамыз. Ал мынау ұлттық арнаның атынан аз да болса көптей көріңіздер. Көктемнің алғашқы күнінде гүлдей жайнап жүріңіз. Мереке құтты болсын. Мереке құтты болсын. Рахмет сіздерге көп-көп. Мерекелеріңізбен. Иә, балаларыңыз аман болсын. Осындай мейірімді істеріңіз жалғасын таба берсін. Ал
Және келесі тікелей эфирге Дильназдың шақыруымен келіңіздер. Иә, бұйырса, әріптесіміз болып эфир тізгінесін. Ал дәл қазір құрметті көрермен біз жаңа айттық қой, еліміздің түкпір-түкпіріндегі әріптестермен тікелей байланысқа шығамыз дедік. Дәл қазір Өскемендегі әріптесіміз, Еркертістің жағасындағы Өскемен қаласындағы Медет Жұмабаймен байланысқа қосылайық. Медет. Медет, қайырлы күн. Қайырлы таң қазақ елі. Қайырлы күн Нартай. Алтайда Алтай қыс болғанымен ақ қардың көбесі сөгіліп, көктемнің лебі айтарлықтай сезіліп жатыр. Жалпы шығыс шаһардағы күн райы жақсы. Біз қазір Өскемендегі Үміт балалар үйінен тікелей қосылымға шығып тұрмыз. Осы айтулы күнді ескеріп, 33 жылдық тарихы бар үлкен шаңыраққа арнайы келдік. Қазіргі таңда бұл мекемеде 200-ге жуық бала тәрбиеленуде, бірнеше ұлттың жеткіншектері білім нәрімен сусындауда. Осы сәтте мекеме басшысы Байра Баймұханқызы қасымызда. Майра Баймұханқызы Үміт балалар үйі ашылғаннан бастап қызмет істеп келеді. Көз алдынан бірнеше буынды өткізіп, жетілдіріп, өмірлік азық берген ұлағат ұстаз. Майра апай, осы қара шаңырақтарыңызға, қара шаңырақтарыңыздан түлеп ұшқан түлектер, ұшқан ұясына жиі келіп тұра ма? Қалай ойлайсыз, әрине келеді. Менің алтын балапандарым өздерінің алтын ұяларына үлкен жүрекпен, қуанышпен, сағынышпен келеді. Әр уақытта біз оларды күтеміз. Жалпы сіздер тәрбиелеп өсірген бүлдіршіндердің жанарынан сіздерге деген ерекше мейірімді, махаббатты, құрмет сыйды көреміз. Сыры неде? Қалай деп ойлайсыз? Ең бастысы ананың жүрегінде балаға деген махаббаты, балаға деген ілтипаты, балаға деген жүрегі. Егер де бұл әр баланы өз балаңдай жақсы көретін болсаң, баланы алдауға болмайды. Бала әрбір ананың жүрегін, махаббаттың жылылық жүрегін сезеді. Сондықтан әрине олардың көздерінен жұлдыздарын жарқырайтын сол үшін деп ойлаймын. Әр бала әдемі, әр бала жақсы, әр баланы аналық жүрекпен жақсы көруіміз керек біз. Рахмет, Майра апай. Жалпы мұндағы өрендердің барлығы дерлік өз алдына өнерлі, өз биігінде дарынды. Олардың кейбірі әлемнің оннан аса елінде болып, талайы бас жүлделермен оралған. Қазіргі таңда қарагөздер әр саланың білігі заңғар маман атанып отыр. Олардың қатарында Айгерім Тұрғанбаева да бар. Айгерім республикалық Little Miss Қазақстан байқауының жеңімпазы, сондай-ақ Golden Sun халықаралық фестивалінде бірінші орын алған жеңімпаз. Айта берсек өте көп, сол іспеттес Евгений Сибирьянов та X-Factor байқауының жеңімпазы ортамызда. Айгерім, жалпы осы шыққан ұяңа жиі келіп тұрасың ба? Осындағы іні, сіңілі, бауырларыңды сағынасың ба? Әрине келіп тұрамын, ол менің өз үйім ғой. Балалық шағымның мәңгі ұмытпас сәттері барлығы осында өтті. Осы арада білім алдым, тәрбиелендім, білігімді де шыңдадым. Жаныма жақын ұстаздарым, достарым да осында. Бүгін баршаға ортақ алғыс айту күні ғой. Кімге алғысыңды білдірер едің? Ең біріншіден мәңгі ұмытпас сәттер үшін анамыз Майра Баймұханқызына алғыс айтамын. Анамыз, менің ойым, үміттіктердің жетістігі, ол анамыздың жетістігі. Рахмет, Айгерім. Жаңа айтып өткенімдей, осы мекеменің тағы бір тілегі Евгений Сейребрянов ортамызда 5-ші рет өткен X-Factor байқауының жеңімпазы. Евгений қазіргі таңда осы Үміт балалар үйінде музыкадан сабақ береді. Талай өрендерді тәрбиелеп өсіріп жатқан ұстаздардың бірі. Евгений, ақжарма тілегіңізді естісек, өз аузыңыздан. Иә, рахмет. Шын жүректен бүкіл Қазақстан халқын алғыс айту күнімен құттықтаймын. Менің перзенттік бұрышым балалар үйіне тәлімгер болып қайта оралыма келді. Осы жерде басқа балаларға өз таланттарын ашуға көмектесемін. Бүгін мен ұстаздарыма үлкен алғыс айтамын. Бізге сұхбат берген сіздерге үлкен рахмет, ерен еңбектеріңізге, татулықты ту етіп жүрген сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Әріптестер, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Медет, Альбина, енді дәл осындай ақпараттан кейін қосымша мәліметтер айта кетпесек болмайды. Жалпы 90 жылдары елімізде 100 мың бала ата-анасыз қамқорлығынсыз қалса, қазір олардың саны 5 мыңға кеміген.
Тіпті соңғы жылдары республика бойынша 27 балалар үйі жабылған. Мамандар мұның себебі қазақ қоғамында жетім балаларды асырап алу мәселелері жан-жақты талқыланып, шешімін тауып жатқанымен байланыстырып отыр. Жалпы панасыз ата-ана қамқорлығынсыз қалған бала болмасыншы қазақ елінде дейміз. Енді бүгін алғыс айту телемарафоны, алғыс айту күні. Құрметті көрермен, біз арнайы телефон байланыс нөмірлерін, WhatsApp желілерін сіздерге жолдадық. Эфирде әлі де бар, дәл қазір бізге толассыз хаттар келіп жатыр. Альбина, ендеше бірнешеуін оқиық. Дұрыс айтасың, Артай. Көрейік, ал оқиық, не жазып жатыр екен. Елордадағы 4-ші емхананың уролог дәрігері Өмірәлиев Жәнібек пен медбике Абзелова Ақмарал ханымға бас иіп, алғыс айтқым келеді. Халыққа жан ашитын мамандықтарына адал қызметкерлер. Сіздер сияқты мамандар көп болсын дейді. Алғыс айтып жатқан Асылхановтар отбасы, иә? Иә, мен Шөмшиева Ләззат, алғысымды жездем Алдасугуров Оңғарға айтқым келеді. Жездем Жамбыл облысы Қордай ауданы Кенен ауылынан өзінің кішіпейілділігімен, өнегесімен, қамқорлығымен елге танымал жан. Жездеме ғұмырлы өмір, зор денсаулық мол, бақыт тілеймін дейді. Келесі алғысты 80-ге қараған қариямыз жіберіпті. Бүгін алғыс айту күнімен баршаңызды құттықтаймын дейді. 80-ге қараған шағымда қатты ауырып ауруханаға түстім. Сол түні мені өлім аузынан алып қалған мықты дәрігер Өтегенов Тимур Кенжешеұлына мың алғыс айтам. Сөзі шипалы, емі дауа дәрігерге мықты денсаулық, қажымас қайрат тілеп, әрдайым құрметке бөленіп, жүре бер деп, аналық ақпатамды беремін. Ізгі тілекпен Шығыс Қазақстан облысынан Жұмабекова Тыныштық Рахимтайқызы дейді. Бәрекелді. Тамаша тілектер. Альбина, біз енді бүгін көрерменге айтып жатырмыз ғой, дәл осы WhatsApp желісі бар. Бейне құттықтауға арналған арнайы мекен жай бар. Және тікелей эфирге қоңырау шалып, сізге көмектескен, жанашыр болған жандарға алғыс айтуға болады. Соның барлығымыз кешкі сағат 18:00-ге дейін сіздерге жолдаймыз дедік. Дәл қазір біздің студияға келіп түскен қоңырау бар екен. Қабылдайық Елордадан. Алло. Алло, қайырлы таң. Ой. Алло. Алло. Алло, алло. Қайырлы таң. Қайырлысан сіздерге. Алғысыңыз айта қойыңыз, ар жақтағы теледидардың даусын баса қойыңыз. Қай жақтан қабарласып тұрсыз, есіміңіз кім? Мен қабарласып тұрған Тараздан. Сіздер не ақта кім? Сіз теледидардың даусын ақырындатсаңыз, өйткені жаңғырық болып келіп жатыр, даусы естілмей жатыр. Сіздерге мың алғыс айтамын. Туыстарыма, жолдастарыма, оны ген жау, мен қызым істеп жүрген Экорда баянға, соғының жетекшісі Салтанат Байқашқароваға мың алғыс деймін, ол кісіге денсаулық тілеймін, ұзақ өмір тілеймін, барлық балаларды сол өмірге келтіріп жатыр сәбилерді, соған мың алғыс деп айтам, сол айтқаным. Рахмет. Рахмет сізге, көп-көп құрметті көрермен, ардақтағайын тағы да естеріңізге саламыз. Біз кешкі сағат 18:00-ге дейін тікелей эфирдеміз бір-біріңізге алғыс айтыңыздар, алғыс жаудырыңыздар. Бүгін сондай тамаша күн, тамаша мейрам. Жалпы енді әлем геосаяси ойындар құбылып тұрған сәтте бірліктің, татулықтың, бір-бірімізге деген шынайы құрметтің маңызды екенін ескерсек екен дейміз. Рас айтасың, Нартай, қиындық атаулыны жеңетін бірақ күш бар. Ол бірлік. Бейбіт күннің қадірін білейік. Осы бір ізгі тілекпен алғыс телемарафонын, оның алғашқы шығарылымын қорытылаймыз. Альбина, алғашқы шығарылымды жүргізген жанымда болған саған да мен алғыс айтқым келеді. Рахмет, Нартай, саған да мың алғыс. Ендіше, дәл қазір біз жаңалықтарға тізгінді берейік, елде, әлемде болып жатқан соңғы ақпараттармен әріптестеріміз таныстырады.